Саяқшаны кессе, неше бөліп пайда болады? Бұл бүгінгі сабақтың тақырыбы. Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Альсейіт Амангелді Гумарович. Бұл түрдегі есепте математика мен математикалық сауаттылықтан ұлттық бірыңғай тестілеуде кездеседі. Есептің шарты: көлденең сызықтар мен таяқшада бір-бірімен беттеспейтін жасыл, қызыл және көк сызықтар белгіленген. Егер таяқшаны тек жасыл, қызыл немесе көк сызықтар бойынша кессе, онда сәйкесінше 6, 8 немесе 11 бөлік пайда болады. Егер таяқшаны барлық сызықтар бойынша кессе, неше бөлік пайда болатынын табыңыз. Суретте де таяқша болсын, мысалға бір сызықшамен, яғни бір кесетін болсақ, онда бізде бір рет кескенде 2 бөлік пайда болады. Егер 2 рет кесетін болсақ, онда 1, 2, 3 бөлік пайда болады. Яғни 2 кескенде 3 бөлік пайда болады. Тап осылай, егер біз жалғастыра беретін болсақ, n рет кескенде бізде n плюс 1 бөлік пайда болады. Яғни бөліктер саны кесу санынан бірге артық болады. Немесе керісінше, кесу саны бөліктер санынан бірге кем болады. Енді біздің есептік жағдайына көшейік. Егер тек қана жасыл, түгел жазайық, жасыл. Тек қана жасыл сызықтар бойымен кесетін болса, онда 6 бөлік пайда болады. 6 бөлік. Ал біз жоғарыда айтып кеттік, кесу саны бөліктен бірге кем болады. Яғни 5 рет кесу орындалды деген сөз. 5 кесу орындалды. Екінші, егер қызыл түспен сызылған сызықтар бойымен кесетін болсақ, онда бізде 8 бөлік пайда болады. Бұл 7 кесуге сәйкес келеді. Ал егер тек қана көк сызықтар бойымен кесетін болсақ, яғни көк сызықтар бойымен кесетін болсақ, онда 11 бөлік пайда болады. Бұл 11 бөлікке 10 кесу сәйкес келеді. Енді біз осы 3 түстегі сызықтар бойымен кесетін болсақ, есептің шартына сай неше бөлік пайда болатынын табуымыз керек. Бізде жасыл сызық бойымен 5 кесу, қызыл сызық бойымен 7 кесу, көк бойымен 10 кесу бар. Үшеуін қосатын болсақ, барлығы 22 кесу орындалып тұр. Ал бөлік саны бұдан бірге артық болады. Яғни бізде 23 бөлік болады. Сонымен есептің жауабы А пункті, 23 бөлік пайда болады. Сонымен құрметті оқырмандар, бүгінгі сабақта математика мен математикалық сауаттылықта кездесіп жүрген есептердің бір түрін талдадық. Бұл есепте берілген таяқшаны n рет кескенде неше бөлік пайда болады деген сұраққа жауап береміз. Немесе бұған кері есеп: егер таяқша n бөлікке бөлінсе, онда неше кесу орындалды. Бөліктер саны кесу санынан әр уақытта бірге артық болады. Немесе кесу саны бөліктер санынан бірге кем болады. Сіздерге барлығы да түсінікті ғой деп ойлаймын. Сұрақ болса комментарийге жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс, пікірге, ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.